Сенатта еліміздегі ғарыш саласын дамыту туралы заң қабылданды. Байқоңыр ғарыш айлығында бәйтерек кешенін құру туралы алғашқы келісім Қазақстан мен Ресей арасында 2004 жылы жасалған. Ал былтыр оған өзгерістер енгізу туралы хаттамаға қол қойылды. Бұл хаттама бәйтерек ғарыш зымыран кешен бюджеттік несиеден босатуды көздейді, және оның жүктелуіне кепілдік береді. Аталған жобада Ресей тарабы тасымалдағыш зымыранды дайындайды, ал Қазақстан қолданыстағы Зенит-М ғарыш зымыран кешенінің жерүсті инфрақұрылымын жаңартады. Бәйтерек жобасындағы мақсаттың бірі экологиялық таза зымыран тасығыштарды қолдану. Сонымен қатар бұл жоба Қазақстанға әлемнің ғарыш державалары клубына мүше болуға жол ашады. Байтерек ғарыш зымыран кешені Қазақстан мен Ресейдің Байқоңыр ғарыш айлағындағы бірлескен ірі жобасы. Бүгін қаралған хаттама Қазақстан тарапының осы жобаға қатысу үлесін арттырады. Қабылданған заң екі елдің ынтымақтастығын одан әрі нығайтуға және Қазақстанның ғарыш саласын дамытуға өз үлесін қосады деп сенеміз.